Өңірлік мәслихат депутаттары кезекті сессияда бас қосты. Аймақ бюджетін жоспарлау және игеру мәселелері сөз болған жиынға облыс әкімдігінің басшылық құрамы және Маңғыстау облыстық мәслихатының депутаттары шақырылды. Сондай-ақ өзге де аудан, қалалардың әкімдері қашықтықтан қатыстырылды. Отырыста аймақ басшысының орынбасары Абзал Меңдібаев өңір бюджетінің 2020 жылғы орындалысы жайында есеп берді. Жергілікті маңыздағы 170 км жөндеуден өтіп, 140 км жол салынды. 89 көппәтерлі тұрғын үй шатырмен қасбет жөндеуден өтті. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында 2,8 миллиард теңге бөлініп 100%-ға игерілді. 385 жоба субсидияланды, 488 жобаға кепілдік беріліп, нәтижесінде 1404 жаңа жұмыс орны құрылды. Өткен жылы жергілікті бюджетті игеру кезінде тиімді пайдалану, үнемдеу әрекеттерімен қоса бірқатар кемшіліктер анықталғаны белгілі болды. Бұл туралы облыстық бюджеттің атқарылуына арнайы тексеріс жүргізген комиссия төрағасы мәлімдеме жасады. 2020 жылдың 9 айында жалпы өнерлік өнімі 8,4%-ға азайған. Төмендеуінің негізгі себебі тау-кен өнеркәсібі көлемінің 19,6%-ға азаю болып отыр. Оның үлесі облыстағы барлық өнеркәсіп көлемінің 87,4%-ны құрайды. 2020 жылғы жергілікті бюджетке түскен салықтық түсімдер төмендеген. Бұл 2019 жылға қарағанда 11,6 миллиард теңгеге немесе 17%-ға азайған. 2020 жылы инфляция деңгейі 107,9%-ды құрап, 2019 жылмен салыстырғанда 2,1%-ға ұлғайған. Жұмыссыздар саны 15,8 мың адамды құрап, өткен жылмен салыстырғанда 2,6%-ға артқан. Сессияда 2021 жылға арналған облыстық бюджетке енгізілетін өзгерістер жайы да талқыланды. Сонымен қатар облыстық мәслихаттың күн тәртібінде тұрған бірқатар мәселелер реті сөз болды. Депутаттар тарапынан ұсыныстар мен пікірлер айтылды. Қаламқас Аманқосова, Абай Жанспаев, Бекарыс Сағындықов, Ақтау Ньюс.